12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты алаш жұрты, қадірменді қазақ елі назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасы. Hayaptan taya basa ağjayaktan aşık bop kaldığınızda jegedene Kenizde tuğap jürek tasıp bolıp Könülden pernesin jüz basıp Sanay kaşaktara ot bulup şandan azama şayık kabardan azama hayıptan kaldan azama kaşak bulup Neydeme akalana Sezimnin aynaldarar pakarana Şayıkka bargan kızdan bas aynalar Kaşık bu bakanı hem batarana Kenizde tuğap jürek tasıp bolıp Kümülden pernesin jüz basıp körüp Kökpen jer arasınday kaşak tırıp Ot bolıp şandan azaba Hayıkka bardan azama Hayıptan kaldan azama Kaşak bolup Ot bolup şandan azama Hayıkka bardan azama Hayıptan kaldan azama Kaşak bolup Сөзбен саз бағдарламасының бүгінгі түсірілімі Алматы қаласындағы Қазақстан ұлттық телеарнасының Алматы филиалында түсіріліп отыр. Нұрасылова Гүлнұр Тұрсынмұратқызы 1985 жылы Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Аққыр ауылында дүниеге келген. 1991 жылы ауылдың балабақшасына қабылданады және сол жылы ауданда өткен бүлдіршін байқауына қатысып дипломмен марапатталған. 2003 жылы мектепті бітірген соң Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің музыка педагогикалық факультетіне оқуға түседі. Университет қабырғасында жүріп, қыз сыны байқауына қатысып бірінші орынға ие болады. 2005 жылы Қызылорда облыстық Нартай Бекежанов атындағы музыкалық драма театрында әртіс қызметін атқарады. Ал 2008 жылы Алматы қаласына келіп, Бостандық ауданындағы нөмір 90-шы балабақшада музыка мұғалімі болып жұмыс істей жүріп, 2010 жылы бірінші қалалық Первые шаги атты байқауға аталған балабақшаның балаларын дайындап жүлделі орынға ие болады.
2005 жылдан бері ән жаза бастаған Гүлнұр Тұрсынмұратқызы 2010 жылдың сәуір айынан бастап Қарасай ауданы Қаскелең қаласының мәдениет үйіне жұмысқа орналасып, қыркүйек айында Алматы облысы бойынша өткен Шәмші Қалдаяқов атындағы Менің Қазақстаным атты облыстық әншілер байқауында бірінші дәрежелі дипломмен 2011 жылы Алматы облысы бойынша Мұқағали Мақатаевтың өлеңдеріне жазылған әндерден өткен Жырлайды жүрек атты дәстүрлі әншілер байқауында 3-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. 2011 жылы Талдықорған қаласында ашылған Талдықорған әуендер фольклорлық этнографиялық ән-би ансамбліне жұмысқа орналасып, 2011 жылы Алматы облысы Талдықорған қаласында өткен Жетісудың жез таңдай әншісі Дәнеш Рақышевтың 85 жылдығына арналған дәстүрлі республикалық әншілер байқауында 1-ші дәрежелі дипломмен 2013 жылы Әсеттің Әсем әндері айы республикалық әншілер байқауында 2 дәрежелі дипломмен марапатталды. 2015 жылы Талдықорған қаласында Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында Қыз Назы атты жеке шығармашылық кешін өткізген Гүлнұр Нұрасылова 2016 жылдан бастап Сүйінбай атындағы Алматы облысы филармониясында жеке дауыстағы әнші болып жұмыс істейді. Жолдасы Әліби Бегайдар дәстүрлі әнші, сазгер. Жұлдызды жанұялық жұптың репертуарында бірнеше халық әндерімен қоса өздерінің де авторлық әндері бар. Оларды Мейрамбек Беспаев, Саят Медеуов, Тамара Асар, Роза Әлқожа, Әділ Сламхан, Дана Махамбетова, Жаңабай Өтегенов, Заттыбек Көпбосын Олысында танымал әншілермен қоса халыққа енді танылып келе жатқан жас әншілерді орындайды. Әнші сазгер Гүлнұр Нұрасылова қазіргі таңда Талдықорған қаласында тұрады. Ендіше студия қонақтарымен танысыңыздар. Республикаға танымал әнші сазгерлер жұлдызды жанұялық жұп Әліби Бегайдар және Гүлнұр Нұрасылова. Енді біз Алла нәсіп етсе Әлібидің әндерін Ақтау қаласындағы студияда концертке арнайы шақырып насихаттаймыз. Біз бүгін әзірге Гүлнұр Нұрасылованың әндерін насихаттаймыз. Енді Гүлнұр, алғашқы сұрақ, мынау қазіргі қазақ даласында кең тарап жатқан әйтеуір сөйлесі бар, түйсігі бар қазақтың аузында жүрген, болмаса соны тыңдағысы келіп ғашық болған ән, екі ән, анамның жаққан ошағы, сені ауылды ұмытып кетпеңдер. Енді осы екі әннен бастайық. Қайсысы бірінші шықты? Жалпы не себеп болды? Ауылыңды сағынып, анаңды сағынып шығардың ба? Әлде арнай ақшасын төлеп тапсырыспен жаза салдың ба? Досы анамның жаққан ошағы деген әннің шығу тарихынан бастайық. Сосын ары қарай келесі әндеріңіздің тарихымен танысатын боламыз. Ассаламу алейкум, жалпы Маңғыстау жұртшылығына. Қош келдік эфирге. Гүлнұр жалғастырайын. Қош келдік. Шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Анамның жаққан ұшағы деген ән сөзін жазған оралдық ақын Мұнайдар Балмолда. Бұл әннің шығу тарихы өте жүрекке кәдімгідей әсер ететіндей сонда керемет уақытта шықты. Күз айында, негізі күз айы менің жаныма жақын айлардың бірі. Мұнайдар ағамен негізі әлеуметтік желіде, Facebook желісінде танысқанбыз. Со жақтан біраз өлеңдеріне ән жазғанмын, содан ол кісі менің WhatsApp номерімді алып, со жаққа әндерін лақтырып тұрды. Сонда анам жаққан ұшағы деген әнді лақтырған сөзін. Бірінші яғни сөзін жазып лақтырды. Содан кейін біршама уақыт өткеннен кейін барып қана шықты бұл ән. Негізі ол әлекеңге де сол сөз ұнап, мүмкін менде ән жазып қалам ба деп ойлап жүрген, бірақ бұл кісіден бұрын мен ән жаздым. Бұл кісі де негізі әндер жазады, ән жазады, иә. Анау кейбір өлең жолдары болады, әнге сұранып тұратын. Сондай текст көрген кезде өзі оқыған кезде түсінікті болады. Сондай өлең жолдары болады. Әнге сұранып тұр. Қайырмасы да бәрі көрініп тұрады да. Сондай өлең жолдары болды да. Анаңыз тыңдады ма? Анам тыңдады. Бүкіл барлығын бірінші енді әлекеңе тыңдаттым. Ой, мынау деген керемет ән екен. Мен орындаймын, ешкімге бермейсіз. Ешкім орындамайды деді. Содан екеуміз орындап, әлеуметтік желіге салғанда керемет қабылдады елдер. Содан кейін осы әнді жазайық деп аранжировкасын жасатып, шығардық. Қазір енді көп жағдайда бізді сол анам жаққан ошағы деген әнмен таниды елдер. Түрімізді білмесе де әйтеуір әнімізді біледі. Иә, екеуміз. Сол әнтіңдер. Hey
Kardan gül görmey, Кезеппен қызыл шоқтерге. Анамды аңсап барғанда, Сән беріп тұрған барманға, Мұржалы қара ошағым, Сәл суып оттан қалған ба. Көңілім сондай босады, Шылуын бізге тосады. Қазаны оттан түспейтін, Қызылы қайтып өшпейтін, Анамның жаққан ошағы. Дәмдіғы басын түсірген Анамның ошағы менен Қарызбын қошағы үшін мен Түтіні түзу шығатын Киесі кие жоғатын Анамның қазан ошағай Әрінен кейік тұратын Анамның жаққан ошағы Күнелік дүние көзгірген Өшірмеймін деп сөз берген Шағып жатты ақ жеңген Айналып қана кетейін Қадрыңе қайтып жетейін Шеңеше масы піскенше Ән салып күйім шертейін Күңілім сондай бозады Шылуын бізге тосады Анамның жаққан ошағы Қазаны оттан түспейтін Қызуы қайтып өшпейтін Анамның жаққан ошағы Анамның жаққан ошағы Sen de
жүрегім шаншы машы мен ғанам әлемнің ғашық жаны Энди Гүлнур ханым алгашкы чыгарган әнинен баштап, эң биринчи сазгерлик сапарга баскан кадамыңызды эң биринчи әнингиз кандай? Эң алгашкы чыгарган әним 2005 жылы чыкты. Кол жетпесин деген ән. Аны казіргі таңда белгілі әнші Мейрамбек Беспаев ағамыз орындап жүр. Ол ән бірінші ән шықты әуені. Сосын жанындағы құрбыларыма, достарыма тыңдатқанда, ойны әдем ән екен деп тыңдап сөйтіп, әуен ғана айтып жүрдік. Кенінген Иран Ғайбаға театрға келіп жүргенде, Қызылордаға, мен ол кезде Қызылордада театрда істейтін, келіп жүргенде сол мен құрбым, сол ағаға, Иран Ғайбаға жаздырып берді сөзін. Содан кейін енді 2015 жылы, 10 жылдан кейін, сол Мейрамбек ағаның орындауында бүкіл қазақ еліне таралды. Сол алғашқы қол жетпесін Әлібек Мырза ғой. Қазір қолың жетті. Иә, жетті десе. Жалпы екеуміздің де ең алғашқы шығарған әндердің сөзін Иран Ғайбаға жазған ғой. Білмеймін, ол өзіне танымаймын. Сол қасында қосылып кеткен десе. Sen deyip kişimin bugünden ertenge kuşimin talanıp dalgına tüsimde tağdırımdı özüm şişimin gülgülde jaynap bulbulday sayrap bağıtının iran bağında alıstan bağırap jahından arbap aynaldın bağıldın sağımda Қорғанып боқпай, қарманы боқпай, таланымның тарттын қиырына. Көнергенімше, үлілгенімше, қол жеттесім құзар биегі. Өмірді бір сен деп сүремі, Қайғырып жылаймын күлімін Кеудіме мәңгілік ұялап Көгланданып соққан жүрегім Күлгүлдей жайнап, бұлбұлдай сайрап Бақытыңның иран бағында Алыстан баурап, жақыннан арбап Айналдың ба алтын сағымға Қорғанып боқпай, қарманып ықпай Таланымның тарттым қиыны Көнергенімше, үлілгенімше Қол жетпесім құзар биегі
armanım bolmaz kelmeske gitsin men attana gülgüldey jaynap bulbulday sayrap bağıtının iran bağında alıstan bağırap jahından arbap aynaldın ba altın sağımda korganıp boğbay karmana bakbay talanımın tarttım kıyını Күнүргенимше, үлүлгенимше, кол жетпесин кузар бийегим. Күнүргенимше, үлүлгенимше, кол жетпесин кузар бийегим. Жалпысы ән кол жетпестен бастап чыгарган әңгиңиз қазір қаншалық? Осындай сұрақтар журналистерден көп болғаннан кейін мен санап көрдім әндерімді 40-тан асады екен. Қазақ эстрадасында белгілі жұлдыздардан кімдер орындайды? Мейрамбек Беспаев, Роза Әлғожа, Заттыбек Көпбосынұлы, Саят Медеу, Дана Махамбаева, Тамара Сар Ханзада деген топпен орындап шықты. Сосын жаңа Талдықорғандағы филармонияның, Алматы облыстық филармониясының әншілері және екеуміз. Жаңабай. Жаңабай өтеген. Сен мені іздемейсің, іздемейсің. Бәріне кінәлі күз іздемейсің Күз болып күңіреніп күрсінесің Көктемнен күдеріңді үзбедейсің Сен күзбісің көктембісің жұмбақ боп өткенің Сезімді шерткен құсам Келер деп елеңдеймін Ғашық қып кеткен бізің Өзіңді жер мен көктен іздеп жүрмін Әніңмен Гүлдендірдің Өткенді қалай ғана ұмытарсың Түрінен орын алса жүрегіңді Сен күзбісің көктембісің Жұмбақ боп өткенің шын Сезімді шерткен Келер деп елеңдеймін ғашық қып кеткен бізің Келер деп елеңдеймін ғашық қып кеткен бізің Орнында отырған әніміз Әлди әлди деген ән атауын өзіміз қойғанбыз негізі бесік жыр сияқты ән Сөзін жазған жеті сұлақ ақын Сағыныш Намазшанова деген әпкеміз. Әуенін жазған Гүлнұр Нұрасылова. Бұл ән жалпы біздің өмірге тұңғышымыз дүниеге келген кезде шыққан ән еді. Пинор есімді қызымыз бар, 8 айлық. Соған арналған ән еді бесік жыры. Беске бөлейміз ғой бүгінге дейін. Сол бесік жырының қазіргі таңда азайып кетті ғой бесік жырын айтатын. Сол бір үрдіс ретінде әуен келіп осылай Орындау жұмыс қазіргі таңда. Бөлеген кезде міндетті түрде бесік жыры қылып айтамыз. Mm-hmm.
Hey.
İkiniz bir konsertlik bağdarlamalarınız var. Şimdi tek qana osı özleriniz ändereniz ondaysız ba? Әлде дәстүрлі әндерді, бұрынғы халықтың әндерін, жыр термелерді репертуарыңыз бар ма? Өте көп. Мәселен, Әлекең Арқа өңірінің әншісі. Мен Сыр елінен жаңағы Нарта атамыздың әндерін айтамын және Сырнай мен халық әндері, халық композиторларының әндерін айтамыз. Қоржынымызда біраз әндер бар. Аспан қандай тып-тынық. Ауылдың аспаны әр қашанда осындай. Шерткен жер бауырлар ауылды омытып кеттіңдер Сол жерде әкеңмен анашын төккендер Сол термен көктемде құлпырған көкпелдер Бәрінде туған ауыл бар Ауылда жайсан қауым бар Өздерін туып өскен кір Ауылда ұмытпай бауырлар Бір мезгіл елге барыңдар Сарқылып сабырың таусылып төзімде Қаланың шуынан шаршаған кезінде Ауылға жақтартсаң нұр ойынап көзіңде Бөленіп кетесің ерекше сезімге Ауылды ұмытып кетпеңдер деген ән. Негізі анамның жаққан ошағы әннен жаңағындай не алып, шабыт алып шыққан ән болды негізі. Өзі ақын солай айтты, жетісулық ақын Жұматай Оспанұлы деген мақты ақын бар. Сол аға мен бір сапарда бір концертке бардық бір ауылға. Сол кезде анам жаққан ошағы әнін тыңдап, керемет ән екен. Осындай сияқты қылып, бір ауыл туралы бір өлең жазған бір қайырмақ бір шумақ қана тыңдатты маған сол оқып берді соған осындай анам жаққан ұшақ сияқты ән шығарыш деп сосын жарет көрейін аға енді сөздерін толық жіберіңіз дедім сөздерін толық жібергеннен кейін осындай ән шықты содан кейін осы былтыр 2017 ма 2017-нің аяғы ғой деймін содан әнді жібердім бірінші әлекеңді тыңдаттым былай қабылдай салып
я білмеймін, бұл кішкене өзгерту керек сияқты деді. Көптеге жаттым да алмаған негізі. Жұматай ағаға жібердім. Ол кісі де енді сәл-пәл бірдеңе енді андай анам жаққан осы сияқты қабылдай алмады ана әнді. Ана әннің бірінші әннің қызуы басылмай тұрған да әлі шарттап тұр ғой. Содан кейін мен бұл әнді және де не туысқандар деген өзімнің бауырларым несіне жібергенмін. Со жақта бір сол мен ағам бір досына жіберіп, содан бір кетіп қалдым, білмеймін, бүкіл Қазақстан шарлап кетті жаңа WhatsApp арқылы ауылдың кеткен ұрысы баянмен орындап диктофонға жазған. Жоқ, диктофонға жазған. Әуелгісі аудиосы. Иә, аудиосы. Содан бір айналып маған келді жаңағы Қарағандыдағы бір досымыздан келіп тұр ана ән. Мә, бұны қайдан Жұматайға жазсын? Жұматайға сіз жібердіңіз ба? Жоқ, мен ешкімге жіберген жоқпын деп. Содай ол қоя салды. Сөйтсем Жұматайға Алматыдағы бауыры жіберіпті. Осынау сенің сөзің емес пе деп. Сонымен кәдімгідей жан жақтан жіберіп жатыр. Мен ешкімге таратпадым. Соны кімнің таратқанын сөйтіп білдік. Сөйтсем мен ағам сөйтіп жібер жерген, соны бүкіл Қазақстанға таралып кеткен. Арқадан бірақ шықты мен ауылына. Содан кейін мә сөйтіп тыңдап мә анау күшті ән екен ғой, ойнау жақсы ән екен ғой деп сонымен әлекеңнен неғып мен бұл әнді анау басында енді бір тыңдап жолда көлікте келе жатқан соң бір тыңдадым да жай қабылдай салдым да кейін иә одан кейін ауылға бардық біз ауылға жаңағы концерт қоюға сол кезінде далада отырып орындап көріп едік бірге ой мынау ауылда керемет ән ғой деп әсер етті ма бір әнді түсіндік па содан содан бірден ана таралып кеткеннен кейін енді кімнің айтатын белгісіз болып қалады видео жаз деп сол экортада үйде видео жазып сол видеосы тарады содан кейін осы баянмен орындағаным сол бір күні концертте жүрсем Саят аға хабарласады мен таниды жақсы танимын Саят ағаны сондай сондай ауылдың кетпеңдер деген өлең әнің бар екен сол соны мен айтсам қалай болады деп сонымен жарайды аға асығыс болып тұрмын әлекеңе хабарласа бересіз ба мен концерттен деп нөмерін бердім сол екеуі келісіп солай жарыққа шығарды енді сол кісінің орындауында бүкіл концерттерде орындалып жүр автордың өздерінен тыңдайық Ауылды ауылды ұмытпай
Жайық жұртшылығына арналған ән негізі жалпы әннің атауы ғашық болып қалдыңыз ба деген ән. Сөзін жазған жаңағы өзіміздің анам жаққан ошағын сөзін жазған ақын ағамыз Мұнайдар Балмолда. Әуені Гүлнұр Нұрасылға. Орындаушы өзім. Thank you.
Енді болашақтағы жоспарларыңыз? Альбом шығару, бүкіл республикалық дәрежеде концерт беру, кітап шығару, болмаса Қазақстанды аралап концерт қойып келу деген жоспарлар бар ма? Негізі жоспар деген өте көп. Оны шет-шетінен жайлап-жайлап орындап жатырмыз. Ең бастысы әдемі әндерімізді халыққа кеңінен таралу үшін аранжировка жасап шығару керек болып жатыр. Әрине бірінші қаржыға кеп тіреледі. Содан кейін жаңа сіз айтпақшы, елді-елді аралап концерт бергіміз келеді. Біз өткен жылы Қарағанды, Қарқаралы аудан бойынша 7-8 ауылға концерт бергенбіз. Жанды дауыста осындай гитара, домбыра, баянмен халық керемет қабылдап, керемет тыңдады және Қарағанды қаласының өзінде жаңағы концерт бердік. Сол жерде де жанды дауыстағы әндерді, осы домбыра, гитараның сүйемелдеуіндегі әндерді өте жақсы тыңдады. Сол ұйымдастыратын кісілер болса, ақылдасып тағы да осындай концерттер беру ойымызда бар. Енді осы сөзіңе тұздық ретінде айтып кетейін, Алла қаласа, біз сөзбен сөз бағдарламасына міндетті түрде сіздің жанұяңызды ақтауға алдырамыз, Алла қаласа. Және сол концерттің барысында өздеріңіз жеке шығармашылық концерттеріңізді ұйымдастырамыз деп уәде бермей-ақ қояйын, бірақ талап тұрамыз. Алла қаласа, мына 360 әулиелі Маңғыстауда концертте кездескенше деп бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық. Келгендеріңізге, уақыттарыңыз бөлгендеріңізге үлкен рахмет. Осы қазақтың жүрегінен орын алатын өздеріңіздің әндеріңіз шыға берсін, жұлдыздар орындай берсін. Ақ жүзіңізді қара жер жапқанша ән айтып мерекелі күндерді кездесейік. Құрметті көрермендер, бүгінгі сөзбен саз бағдарламасы Алматы қаласында түсірілді. Белгілі әнші, сазгер Гүлнұр Нұрасұлованың әндерін насихаттауға арналды. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.